Ал Иранда жоғары лауазымды екі саясаткер осы коронавирус дертін жұқтырды. Олардың бірі денсаулық сақтау министрінің орынбасары, екіншісі парламент мүшесі. Қазір науқастар толықтай оқшауландырылды, ем қабылдауда. Бұл жағдай халықтың қатты алаңдатып отыр. Себебі елде өршіп тұрған инфекциядан 16 адам көз жұмып, оны жұқтырғандар саны 95-ке жеткен. Мамандардың айтуынша, шын мәнде ауруға шалдыққандар әлдеқайда көп болуы мүмкін. Ал Испанияда жұқпалы дерттің кесірінен бүкіл бір қонақ үйдің меймандары карантинге жабылды. Өйткені Канар аралдарына демалуға барған италиялық ерлі-зайыптылардың COVID-19 вирусы анықталған. Енді отельдегі 800-ден астам турист сынама тапсыруы тиіс. Сонымен қатар жуықта италияға барып келген Барселона тұрғыны да инфекцияны жұқтырғаны белгілі болды.